бізде бір бес түрлі өнім бар, иә, яғни 5 түрлі өнімді біз не отырмыз, бір жүріс ағза тазалау өнімі деп отырмыз, иә. Енді ағза таза жоқ, ол жерде емес балам, марқұм, иә. Айтып. Қыз. 5 түрлі продуктымыз бар. Осы 5 түрлі продуктымызды бір комплект қылып, көптеген кісілердің денсаулық табуына көмектесіп жатырмыз. Енді Қытай медицинасында не деп айтады деген кезде, батыс медицинасында жазылмайтын аурулар өте көп. Мәселен, диабет науқасы болсын, жоғары қан қысымы науқасы болсын, зоб болсын, осы секілді ауруларды жазылмайды. Тек контролдайтын дәрі ішу арқылы контролдап өту керек, қосымша ауруларды аз тудыру керек дегенге мақсат қояды. Бірақ Қытай медицинасында жазылмайтын ауру негізінен жоқтың қасы. Ерте байқалатын болсақ, ерте соның түбіне балта шабатын болсақ, онда кереметтей нәтижеге жетуімізге болады екен. Ондай болатын болса, біздің осы арнаулы ағза тазалауға арналған 5 түрлі өніміміз, 5 асылымыз болатын болса, біріншісі өздеріңізге таныстыратын, қараңыздар, мынандай жасыл коробкада Бирункан деген өнім қараңыздар. Бұл болатын болса, адам денесіндегі дымқылдықты, сыз деп айтамыз. Мәселен, Алматы қаласында, Талдықорған қаласында тұратын кісілер білесіздер, ауа дымқыл болады, жаңбырлы келеді. Жаңбырлы жерде дымқыл күшті болады. Сосында ол жердегі адамдардың денесіндегі дымқылдық, яғни сыз асып кеткеннен әртүрлі денсаулықтарында жайсыздықтар болады. Ал енді басқа жерде де, Шығыс Қазақстанда болсын, Астана қаласында болсын, жаңағы Шымкент, Таразда болсын, ол жерде дымқыл болмағанмен ауа бізде қандай тұрмыс әдетіміз, Мәселен, түнде жай жатамыз, міне осыдан да дымқылдық артып кетеді. Одан кейін әртүрлі қысымдардан, одан кейін мына холодильниктен суықтай тамақтарды жей саламыз, суықтай сусындықтарды іше саламыз, сол секілдердің барлығынан қандай біздің денемізде дымқылдықтар жиналып қалады. Ондай болатын болса, дәл біздің осы Бирункан өнімі қандай десеңіздер, мына Қытайда Мяузу ұлты деген бір ұлт бар. Осы Мяузу ұлтының 1000 жылдық құпия рецептіне жасалған. Яғни осы бір түрлі өнімнің ішінің өзінде 4 түрлі рецепт бар. Біреуі жаңағы дымқылдық сызды айдайтын рецепт болатын болса, енді біреуі денедегі қара суықты айдайтын рецепт. Ал енді біреу болатын болса, денедегі шлакты айдайтын, яғни уытты айдайтын рецепт. Енді біреу болатын болса, адамның терісін нұрландыратын, осындай 4 түрлі құпия рецепті сәйкестіріп, осы жаңа ғылым техникада қайта жасап, біздің қолымызға жеткізіп беріп отыр. Бұл енді өнімдеріміз өте керемет. Жаңарақта Қытай медицинасында ауру, үлкен ауру болсын, мәселен біздің ашқазанымыз ауыратын болсын, одан кейін әйелдер өспесі бар болатын болсын, немесе жаңарақта сізде қан басым жоғары, қан қысым науқасы, немесе диабет науқасы болсын, осылардың барлығының түп қайнары не деп отыр? Адам денесінде артық жиналған осы шлактан болады, адам денесінде жиналған уыттан болады, суықтан болады, дымқылдықтан болады деп отыр. Ал енді осылардың біз тамырына балта шабатын болса, міне осылардан құтылып кетуге болады екен. Ендеше дәл осы бір комплект ағза тазалау продукциямыздың ішінде дәл осы Бирункан өнімі 5 асылдың бірі. Енді бұл әдетте шөптерден жасалған, таза жасыл шөп дәрілерден жасалған, құрамында ешқандай антибиотиктік, ауру әсететін, сонымен бірге мына гормон қосылысындағы дәрілер жоқ, өте таза, халықаралық HACCP тексеруден өткен. Сондықтан бұны алаңыз тұтынуға болады. Кішкентай балаларымызға да берсек болады. Мына іші қататын балалар болады, сосын зат алмасуы нашар адамдар болады. Одан кейін су ішсе де семіріп кететін кісілер болады. Ондай кісілер міндетті түрде біздің осы Бирункан өнімін тұтынатын болса, кереметтей өнімділігін көреді. Ал біздің бірінші өнім, ал екінші өнім қараңыздар, қанық жасыл коробкада Чайю деген өніміміз бар, майыдыратқыш дегені. Бұл болатын болса, жасыл көктаттардан, жеміс жидектерден жасалған. Құрамында ешқандай химиялық қоспа жоқ. Ерекше таза түрде біздің денеміздегі артық майды ыдыратып беретін, денеге жиналған артық майды ыдыратып беретін, жоғары калорияны контролдайтын осындай керемет азықтық өніміміз. Сонымен бірге бұл қайтеді деген кезде біздің ішекке пайдалы бактерияны тоқтап береді. Көпшілік қараңыздар. Адамның ішегінде пайдалы бактерия көп болатын болса, онда біздің осы аш ішектің ас қорытуы керемет болады екен. Ал енді біздің ішекке зиянды бактериялар жиналған кезде бағанағы ішіміз кеуетін,
ашқазанымыз қыжылдайтын, ішіміз қатып қалатын осындай ахуалдар көрінеді. Олай болатын болса, біздің осы чай керемет өніміміз мияу золотының мыңжылдық құпия рецептінен жасалған, құрамында ешқандай химиялық қоспасыз, жаңағы ішекке қажетті болған пайдалы бактерияны толықтап беріп, ашқазан ішектің қозғалысын жақсарту арқылы біздің ашқазан ішектің қызметін жақсартады. Сонымен бірге біздің денеміздегі артық майды ыдыратады. Сіз енді бір соғым басқа барып, ет май жегеннен кейін осыдан 4 талды жеп, артынан ыстық қайнақ суды ұрттап ішіп алып, ертеңгі күні осы тазалық үйіне барған кезде, туалетке барған кезіңізде, туалет шелегіне қарасаңыз, өзіңізде кеше жеген майдың қаншалық көп екенін өзіңіздің ет көзбен көре алатын осындай керемет өнім. Бұл да ерекше жоғары, таза азықтық өнім болған себепті бұны балаларға берсек те болады да көпшілік. Міне бұл біздің керемет болған шай өнімі. Яғни жаңарақтағы бір жүріс продукциямыз, яғни ағза тазалау өнімінің ішіндегі екінші асыл шай өнімі. Ал енді үшінші асыл өніміміз болатын болса, қараңыздар, көк коробкада, қара көк коробкада, міне осы өніміміз, бұл шөландо деген өнімі. Қан таза болса, жан таза деп айтамыз. Адам денесінде қан тамырдың ұзындығы қаншама білесіздер ме? Енді осында отырған көптеген кісілер жақсы біледі деп ойлаймын. Адам денесі өте көп қан тамырлардан тұрады. Ұсақ қан тамырлар ерекше көп, яғни микро қан тамырлар ерекше көп болады. Ал енді осы біздің денеміздегі қан тамырларды біз жалғайтын болсақ, жер шарын 2,5 рет орауға жетеді екен. Кейбір адамдармен 3 рет орауға жетеді екен. Осыдан біз осы денеміздегі қан тамырдың қаншалық көп екенін білуімізге болады. Қан тамырдың қаншалық көп екенін білуімізге болады. Ал енді осы қан тамырдың тосылуы, біз әдетте аппараттарға түсеміз, миды, жүректі салу арқылы мида қаншалық тосылу бар, жүректе қаншалық тосылу бар. Осыларды тексеріп біліп жатамыз. Сонымен бірге мына жүректе тосылу болған кезде тіреу салдырамыз, тіреуді не деп айтамыз? Отырған. Жоқ. Қалған. Стенд салып жатырмыз, Мәселен, қаншама ол стенд салдыру үшін өзіміз тұрған райондағы докторларға қаралып, қаншама құжаттарды жинап барып, паланпай уақыт дегенде салдырып жатырмыз. 40 жастағы кісілер де салдырып жатыр, 35 жастағы кісілер де салдырып жатыр. Ол жаңағы жүректегі үлкен қан тамыр тосылғаны ғана тексеріліп алады. Сол үлкен қан тамырға стенд салады. Бірақ қан тамырды тазаламаған себепті бір рет стенд салған адам қайталап екінші рет, үшінші рет сала береді. Ал енді ол адам жығылып қалатын болса, өмірге мезгілсіз қош айтатын ықтималдығы ерекше жоғары болады. Соған докторларымыз ескертеді, жығылып қалмаңыз, ауыр нәрсе көтермеңіз, тиқат қылыңыз деп. Сосын қан тазалайтын дәрілер бар, біздің бүйрек пен бауырға зиян. Сол дәрілерді үзбей ішуге тура келеді. Біз жаңағы жүрегім деп бүйрегіміз бен бауырымыздан ваз кешеміз, қараңыздар. Ашқазаннан ваз кешеміз. Ваз кешпеске амал жоқ. Ол дәріні ішпесек болмайды, ол стенд салғаннан кейін. Ендеше сондағы тосып тұрған аппараттың тексере алатыны жаңағы үлкен қан тамырлар. Ал ми қан тамырлары да ұқсас, үлкен қан тамырлардың тосылғанын тексере алады. Бірақ ешқашан біздің шаштай жіңішке қан тамырлардың тосылғанын тексере алмайды. Ал енді оны біз өзіміз сезіне аламыз. Қан тамыр тосылғанда қол аяқ мұздайтын, қол аяқ ұйитын, адам шаршап тұратын, денесі ауырласатын, ұйқысы тыныш болмайтын, ұйқысы қашатын, ашқазаны кеуетін деген секілді әртүрлі адамдарда жайсыздықтар көріне бастайды. Ол біздің ұсақ микро қан тамырларымыздың тосылып кетуінен. Ал енді осы ұсақ микро қан тамырдың тосылған уақыт ұзарған кезде жүрек үлкейіп кетеді, жүрегім үлкейіп кетті деп айтады. Ол жүрек неге үлкейіп кетеді? Жаңағы ұсақ микро қан тамырларының тосылғанынан. Ендеше дәл осы шөланда өніміміз болатын болса, дүние жүзі бойынша бірінші орында тұрған қан тазалайтын керемет өніміміз көпшілік. Дүние жүзі бойынша, неге мен дүние жүзі бойынша бірінші орында тұрады деп айтып өтім? Өйткені 2024 жылы желтоқсанда, былтырғы жылы желтоқсанда, міне 1 жыл болды. Халықаралық осы медициналық жүрек ми қан тамырлар ауру туралы үлкен жиналыс өтті Париж қаласында. Париж қаласында осы жиналысқа Қытай елінен осы үкіметтің бекітуімен арнаулы осы біздің Чимпу корпорациясының бас жорасы Ньюлеви мырзаны осы жиналыс
сөйтіп Қытай мемлекеті атынан қатынасты. Сол кезде біздің дәл осы шөләндау өнімін алып барып, сол жиналыста сол жердегі ғалымдардың, зерттемендердің қайтып отыр, ең жоғары алғыс бағасына ие болды. Сонымен бірге қан тазалау патшасы деген атағын алды. Бұл кереметтігі сонша, біз әдетте қан тазалайтын өнімдеріміз, дәрілеріміз бар ғой. Аптекадан алатын, докторханадан алатын. Сол дәрілердің 47 есесіндей өнімділігі жоғары. Ал ол дәрілер біздің бүйрек бауыр ашқазанымызға зиян, біздің бұл шөләндау өнімге ешқандай зияны жоқ. Ал енді біз қан тамырдан, артериядан салдыратын уколдарымыз бар, арнаулы қан тазалайтын. Сол уколдардың 19 есесінде өнімділігі бар, бірақ ол укол түрде көрінетін зиян біздің бұл шөләндау өнімде көрінбейді. Ал енді дүние жүзі бойынша медицинасы ерекше дамыған, адамдардың жасы ерекше ұзақ ғұмыр сүретін мына Япония елінің осындай жоғары бағалы қан тазалайтын азықтық өнімдерінен де 4 есе жоғары тұрады көпшілік. Көрдіңіздер ме, біздің бұл шөләндау өнімі өте керемет. Сондықтан осында отырған 16 жастан жоғары барлық кісілерге қорықпай біздің шөләндау өнімін тұтыныңыздар деп айта аламын, көпшілік. Міндетті түрде тұтынсаңыздар болады. Өйткені жаңа айттық, қан таза болса, жан таза болады деп. Біздің енді ішіп жеп жатқан тамақтарымызда химикалық қосылыс жоқ деп айта алмаймыз. Сонымен бірге түнде уағында ұйықтап жүрміз, таңертең ерте тұрып жүрміз деп айта алмаймыз, еш қысымсыз жасап жүрміз деп айта алмаймыз. Ондай болатын болса, біздің қан тамырларымызда баяғыда тосулар бар. Сондықтан міндетті түрде қан тазалау керек. Қан тазалау үшін біздің осы керемет шөләндау өнімін алып тұтынсаңыздар болады. Ондай болатын болса, бұл біздің ағза тазалаудағы 3-ші асыл өніміміз шөләндау деген өнім. Ал енді қараңыздар, 4-ші керемет өніміміз. 4-ші керемет өніміміз мынау сүйек пептид коллаген талқаны. Сүйек пептид коллаген талқаны. Ақ қарапқыда. Лимбо доктордың ұзақ жылдық зерттеп жасауының арқасында біздің қолымызға жетіп отыр. Бұған енді еліміз қайтып отыр, осы Лимбо доктор осыны жасап шығарғаны үшін 5 миллион юан сыйлық ақша берген, сол кезде. Енді 5 миллион юан дегеніміз осы 400 миллион теңге. 400 миллион теңге болады, 400 миллион теңге сыйлық алған. Яғни бұл бірден бірі хайуанаттардан алынған пептид көпшілік қараңыздар. Бірден бірі. Енді пептидтің адам денсаулығына пайдасы орасан зор. Пептид өйткені адам денесіне сіңімділігі ерекше жоғары. Пептидтің молекуласы кішкене болады, сондықтан адамға тез сіңеді. Біз әдетте мына коллаген жейміз, коллагеннің ішінде белоктар жейміз, белоктардың сіңімділігі төмен болады. Сондықтан бір адам жегенде өнімін көргенмен, екінші адам жегенде өнімін көрмей жатады. Яғни оның көк бауыр ашқазан ішек қызметі жақсы болмайтын болса, ол денесіне сіңбейді деген сөз. Ал енді бұл пептид болатын болса, молекуласы ерекше кішкене болып, белоктың 180 есесіндей кішкене, яғни сіңімділік ерекше жоғары. Сіздің ашқазан ішегіңіздің көмегіңізсіз кілегей қабатқа жолыққан кезден бастап денемізге сіңе бастайды, көпшілік қараңыздар. Бұл порошок, порошок. Бір коробкасында 26 порошок болады. Енді бұны бірден тұтынып, өнімін көріп жатқан кісілерде өте көп. Бір қалтасын тұтынудан результатты өздеріңіз отырған группадардан көріп отырсыздар деп ойлаймын. Ал енді бұл болатын болса, адам денесіне сіңімділігі жоғары, өйткені хайуанат осы Қытайда арнаулы экологиялық ортасы қорғалған, мына ішкі моңғол деп қояды, Хохот қаласында үлкен жайлауымыз бар. Ол жерді өте таза қорғаған экологиялық ортасы. Сол жерде сарала сиыр бар, соның 3 жастан жоғары сарала сиырдың сүйегінен алынған. Адам денесіне өсімдіктегінен көріп, біз енді бұрыннан, анау заманнан ет қорпекті болатынбыз. Енді бертінгі 1000 жылдан бері ғана осы астық жейтін болғанбыз. Одан бері астық жемейтін адам. Сондықтан да адамзатқа ең алдымен қоректігі жоғары болатын жаңағы ет, сүйек нәрселерді біздің денеміз жақсы қабылдайды. Ал енді осы пептидіміз жаңарақта сүйектен алынған себепті біздің денемізге қажетті кальцийді толықтап береді. Балалардың бойының өсіп жетілуіне кереметтей көмектеседі. Ал қарттардың сүйек мұртасуы дейміз, осының алдын алады.
яғни қарт адамдар қыстың күндері, әзір қыстың күні, егер жығылып қалатын болса, оңай жамбас сүйек ұршықтар сынып қалып жатады. Неге? Олардың сүйегі мұрттасып кеткен, сүйекте кальций кемейіп кеткен. Ендеше үлкен кісілерге тұтындыратын болсақ, міне осы сүйектің мұрттасуының алдын алып, сүйектің тығыздығын арттырып береді. Ал енді өсу жасындағы балалардың бойы өспей жататын болса, оларға беретін болсақ, бой өсуіне көмектеседі. Ал енді қазіргі кезде тұмау ерекше көп, карантиннан кейін тұмаудың характері де өзгеріп кетті. Осы тұмауға бір үйде бір адам тұмаураса, бәрі тұмаурататын заман болып жатыр. Егер үйлеріңізде тұмау тиген кезде дәл осы коллаген белогымыз бар болатын болса, екі қалтада үлкен адам болмайлы, бала болмайлы, міндетті түрде осыдан екі қалтадан ішіп беретін болсаңыз, қайта-қайта, сіздің келген тұмауыңызды дереу жоғалтады. Мәселен, өз басым енді осы Тиму компрессиясына келгелі балаларыма тұмаудың дәрісін беріп көрген жоқпын. Әуелі өзім міне алдыңғы айда маған да біраз тұмау тигісі келді. Сол кезде дәл осы коллаген белоктан және де болатын болса, бізде панчин деп және бір керемет белгіміз бар. Осы екеуін іштім, қарындаш бар, соны істету арқылы бір күнде тұмау жоқ болды. Енді менің жағдайымда тұмаурату өзіме де балаға да зиян, білесіздер. Сондай ешқандай докторханаға, больницаға барған жоқпын. Үйде отырып осындай тамаша болған продуктармен денсаулығымды жақсартып алдым. Балалар енді мектептен оңай тұмау жұғымданып келеді. Сол кезде де осы өнімді беру арқылы тұмаударына қош айтқызып жатырмын. Өте керемет, көпшілік өте керемет. Балаларыңыз оқудан қалып қоймайды. Сонымен бірге мына балалардың бойының өсуіне керемет көмектеседі деп отырмыз. Ал енді үлкен адамдардың жүрек ми қан тамырларының серпімділігін жақсартады. Жаңағы жоғары қан қысымы науқасы болсын, диабет науқасы болсын, солардың жақсаруына, ми қан тамырларының жақсаруына, жүрек қан тамырларының жақсаруына керемет көмектеседі. Осы Алматы қаласынан бір тәтеміз болды, жасы 60 жаста. Маған хабарласқан, енді бет-аузын көріп көрген жоқпын ол кісінің. Осы телефонда сөйлестік. Сол кісі қайткен төсек тартып жатып қалған. Түнде ұйқы жоқ, басына жоғары биік қып жастық жастайды, тынысы тарылады, төсектен түсе алмайды. Сол кісі маған жағдайын айтып, осындай болып жатырмын балам, қалай істесем болады деді. Сол кісіге дәл осы біздің керемет болған коллаген белокпен шөланды өніміне осы екеуін бердім. Қызы келіп үйімнен алып кетті. Қаскелеңде тұрады екен. Сол кісі ішіп 5 күннен кейін маған хабарласып қатты разылығын білдірді. Берген керемет өнім екен. Мен ұйықтамай қалған 20 күн болған, төсектен түсе алмай қалған. Әзір міне ұйқым да дұрысталды, қан қысымым да түсті, жаным жадырап, рахаттанып қалдым деп. Сол кісі 2 ай бойы осы өнімдерді тұтынғаннан кейін, осы 11 айдың, яғни алдыңғы ай қараша ғой, 30 қараша кезінде бізде керемет акция болды. Сол кезде осы 5 түрлі продукциямызды алып, осы жол ағза тазалауға қатынасып, бүгін таңертең маған өте көп алғысын айтты. Сіз өте керемет болып жолықтыңыз. Менің ұзақ уақыттан бергі осы ашқазаным кебетін ахуалым жоғалды, ішім қататын ахуал жоғалды, түн баласы ұйықтамайтын ахуалым жақсарды, жүрегім қақпайтын болды, төсектен түсе алмай жатқан едім. Мен әзір Қаскелеңнен Талғарға дейін дейді, автобуспен барып, автобуспен келетін дәрежеге келетін көпшілік қараңыздар. 2 аралық жақын емес, оның үстіне мына кептелісте ерекше ауыр, соған өзі барып өзі келетін ғой. Мен әдейі сынадым дейді. Мен қалайтер екем деп әдейі сынадым, бірақ ешқандай жайсыздық болған жоқ. Сізге алғысым шексіз. Мен жалғасты осы Тиму компрессиясының өнімдерін тұтынамын деп, бүгінгі қимылда, бүгінгі жаңағы акцияда дәл осы коллагенді белоктан 5 үштігіне заказ беріп, 5 үштік алса 1 үштік сауғат беріп жатыр ғой продуктыдан. Соған алып отыр. Егер ол кісі өнімін көрмейтін болса, өйтіп қайталап алмайды. Осы жерде нені байқаймыз деген кезде, Тиму компрессиясының өнімін бір рет тұтынған адам қайта-қайта тұтынады. Ал енді міне қазір сіздермен болған Сара деген Қытайдан келген врач, дәрігер,
міне кімге ұнады лайк басыңыздар, компанияға каналыма тіркеліңіздер. Кімге ақпарат керек болса, кімге осындай дәрілер керек болатын болса, хабарласыңыздар, жекеме шығыңыздар, барлығын көрсетемін, үйретемін, аласыздар. Дендеріңіз сау болсын.